Қайырлы таң, тағы да қайырлы таң баршаңызға. Алакөлден ыстық сәлем, Алакөлден шығыстан ыстық сәлем баршаңызға. Бүгін тамаша күн болып тұр. Кеше мен сіздерге кіре алмаған едім, поезда болған едім. Бір күнді енді өткізіп алдық. Бүгінгі күніміз, бүгін 12-ші күн ғой деймін, егер осы марафонның, тегін марафонның бір айлық марафонды санасақ. Дауысым жақсы естіліп тұрса, қосу таңбасын қоя салыңыздар. Баршаңызға қайырлы таң. Жорабайқызы Нағима дейді, Гүлмира Турабекова. Плюсті қойып жатсыздар, онда дауысым жақсы естіліп тұр екен деп ойлаймын. Сондықтан ары қарай сабағымды жалғастырайын. Ал қымбаттыларым, мен мұны жаңағы бір жаққа шықсам адам бір жігерленіп, қуаттанып, күшті болып кетеді ғой. Мына шығысқа, Алакөлге келгелі шынымен бізге ояну керек екенін, екі есе ояну керек екен. Мысалы, басқа елдер сағат 9-да тұрып жатса, біз вообще таңғы 5-те тұруымыз керек екенін түсіндім. Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болды. 30 жылда не жол жасамағанбыз. Мына тәуелсіздікте туылған балалар міне 30-ға толды, орда бұзар жасқа. Қазақ еліміз орда бұзар жасқа келіп отыр. Бірақ мына не жол жоқ. Пойыздарымыз сонау 93-ші жылғы Совет үкіметінде алынған. Айналамыздың бәрі ескі құсқы. Жасап жатқан дүниеміздің бәрі көзге көрінбейді. Бұл деген біздің жаңағындай билік, немесе басқа кінәлі емес өзіміз. Өзіміз осындай елде отырмыз, жағымпазбыз, өтірікшіміз, қорқақпыз, аузымыздағыны айта алмаймыз, біреуге беріп қоямыз. В общем, қазақша айтқанда, орысша айтқанда лоқпыз. Соны сезіну керек та, соны түсіну керек. Енді бұл сөзімен мүмкін ренжіп те қаларсыздар. Біз ана біз қазақпыз деп жаңағы мен қазақпын деп мақтанатын қазақтарымыз ғой, аталарымыз бай болған, өзіміз қыртқамыз, пыртқамыз деп. Бірақ осы бүгін шын көңілімізбен уже ұялуға келетін уақыт болды. Себебі қарасам, тура сол 30-шы жылдар қайталанып жатыр. Бұрынғы 20-шы жылдар қайталанып жатыр. 1920-шы жылдар. Есі бар, ақшасы бар, бай қуатты адамдар қашып жатыр. Стамбулға, Түркияға, шетелге, Анталияға көшіп кетіп жатыр. Осы Қазақстаннан жиған тергенін бәрін жинақтап кетіп жатыр. Біз қарапайым қазақтар көтенімізді жабатын көк тиын жоқ, мен қалып жатырмыз. Тура сол баяғы бір ғасыр бұрынғы, 100 жыл бұрынғы әңгіме, тура сол әңгімеде әлі отырмыз қазақтар. Шынымен шамасы бар, санасы бар азаматтарымыз қашып жатқанда, қазір біз оянуымыз керек. Оян қазақ деп сол кезде бекер айтпаған екен. Сол біздің Міржақыптар, сол біздің Жүсіпбектер, сол біздің Ілиястар. Сондықтан осы күні, білмеймін, өзімді керемет Ілияспын, Мағжанмын немесе Жүсіпбекпін деп айтпаймын, бірақ оянуымыз керек болды. Ұят, жан жағыма қарап мен енді ұялып жатырмын. Осы уақытқа дейін неге бұл жер өте қымбат, неге біз бұл жерде ешқандай сервис жоқ, шетелге қашатынбыз, Түркияға қашатынбыз. Себебі балаларға сервис бар. Балалар ойнасын, әйтеу тапқан таянғанымыз көріп келейік, ананы көрейік деп. Мына шынымен карантин бізді опырып тұрып ортамызға түсірді. Алакөлге келіп, мына еліміздің жағдайын көріп, мен тіпті жылау былай тұрсын, көзден жас шықпайды уже мына жерге қарап. Сондықтан күнделікті мына менің жасап жүрген ақпараттарым, тапсырмаларым өте керек. Әсіресе ұйықтап жатқан келініңізге, ұйықтап жатқан қызыңызға, ұйықтап жатқан ұлыңызға, жаным тұр, бірден кестейік, таң міне уже төбесінен атып кетті, мынау не жатыс деп. Бүкіл қазақ тоғызсыз онсыз оянбайды. Ояну керек. Шынымен қыздар, біз жігіттер өте артта қалып бара жатырмыз. Мына баяғыда Мьянма деген елді көрген болатынсыздар ма? Мұсылмандарды қытайлар атып жатты. Электрический шок қылып, оларды қора қорағып, оларда осындай бір оба секілді вирус ауру басталған кезде, оларды бала шағасымен Мьянма, Бирма деген жерде бүкіл интернетте жүрді геноцид. Сол кезде барып соларды көміп жатқанын көрген болатынбыз. Неліктен? Білімсіздіктен. Ол Мьянмада тіпті мектептің оқуы жоқ. Сол мұсылмандарды солай гнобить етіп, олар тіпті ақшаларында мынандай таңбалар тұрады екен, 1-2 деп саусақпен. Сауаттылық жоқ. Содан кейін олар вирусқа малынып, өліп, сол қырылып жатқан болатын. Соған келе жатырмыз. Қорқам, қазақтар вообще коробкада өмір сүріп кетеміз ба деп. Артық айтып жатсам кешіріңіздер. Шын, бізде бәрі күшті. Той жасадық, гүлдедік, 30 жыл секірдік, ойнақтадық. Шегіртке секірді. Шынымен жаңағы Нұрсила ағайдың айтқандай рас шапқылап жүрдік. Енді бізге ояну керек. Таңертең тұрып ең құрмағанда осы жаттығуларды жасаңыздар. Ал енді бүгін мен сіздерге ғажап лайф
Турцияға барған қыздар менімен бірге 2 жыл қатар Дубайға бардық. Сол кезде жасаған тапсырмаларды айтқым келіп тұр, себебі бүгін теңізді көріп өзім сол тапсырмалар есіме түсіп, өте көп мен айтып тұрмын ғой, тапсырмалар психологиялық, менің барған оққан жерлерім өте көп, соны жаттығып жасамаппын. Міне бүгін теңізге келіп, сол сіздерге жасатпаппын, то есть бүгін келіп есіме түсіп отыр. Менің комментарийді қосып қойдым, қатып жатқан жоқ па, барлық сөздерім естіліп жатыр ма? Плюс қоя салыңыздаршы, қатпай жатса. Себебі мына қазір өте бір керек ақпараттарды айтам. Дауысым жақсы естілу керек және қатпау керек. Мына жер жақсы естілу керек, себебі мына Алакөлдік интернетінен де кішкене алаңдап тұрмын. Қатып қалады екен. Ақпараттар естілмейді. Инстаграм кешеден бері әр жерге кіріп жаңағы ауылдағы қыздарды түсініп жатырмын. Ана жерде бір жүрміз, мына жерде бір жүрміз, интернеттің жарында шауып жүрміз деген. Мына интернет ұстайтын жерді тауып алып, осы жерде шықпа жаным, шықпа деп телефоныма да өзіме де дұға жасап тұрмын, тілек жасап. Ал ондай болса, бәрі плюс, бәрі жақсы естіліп тұрса, бүгінгі тапсырманы мен сіздерге айта кетейін. Менің қазіргі жасайтын тапсырмам бұл 5 стихия. От, су, топ, жер, жел, қалай, сосын және есіме түсіп тұр. 5 стихия дейді ғой мына. Әлемде ең бірінші біздің Құранда да жазылған. Алла Тағала жаратқанда ең бірінші топырақ, от, су, жаңағы ауа, барлығын бірге қосып жасаған. Сол нәрсені біз қазір отырып, және өсімдіктер, 5-ші ағаш. Осы 5 стихиядан энергия аламыз. Бұл нәрсе бір көрген көзге шеттен біреу жасап тұрғанын көрсе, күлкілі көрінуі мүмкін. Бір қиял ғажайып секілді, не істеп тұрсың деп айтуы мүмкін. Мен бұны мынандай тегін елдерге айтуға үшін мен ұялатынмын. Бірақ кеше біраз ақпараттарды, бодифлексті, тағы бірдеңкені айтқан кезде көбісі айт, айт деп жатыр, иә. Бұл ешқандай секта емес. Бұл ешқандай ширк емес. Бұл адамның бойындағы өзінің энергиясын көтеру. Осы жаттығуды жасағаннан кейін энергияңыздың көтерілген. Бұл мен ешқандай жерден бұны оқыған жоқпын. Бұны мен сонау Қошмамбетте тұрған кезде 2005-2006 жылдары отсу осы энергияларды оқу арқылы, бұл қазақтың түбінде де бар. Қыз Жібек пен Төлегеннің фильмін қарасаңыздар, от ана, су ана деп жаңа тілек айтып, дұға айтып сондай бір ырым тиімдер жасалып жатады, иә. Сонда бұл нәрсе менің өзімнің кәдімгі құралайдың жаттығу деп жазсаңыз болады. Ешқандай бодифлекс емес, орыстан алмаған, арабтан алмаған, түріктен алмаған, таза қазақи өзімнің жүрегімнен шыққан нәрсе. Авторлық деп бір керемет қып елдер айтып қояды, сондықтан авторлық дүнием. Ал ондай болса кеттік. Ең бірінші қолыңызды жаясыз да А деген әріпті айтасыз. А әріпі. Мына ішіңізден, жүрегіңізден А деген шығу керек. Әйел адамда энергия өте көп. Өте көп. Біз сол энергиямыз шықпағаннан кейін жан-жағымызды жейміз. Күйеуімізді пилит етеміз, енемізге жан-жақта. Сондықтан бұл 5 жас пен 50 жасқа дейін, білмеймін, 60-70 жасқа дейін кез келген әйелге мықты орындалады. Бұны техниканы күнделікті жасасаңыздар, күйеуде, ақшада, басқа да, денсаулықта бәрі келеді. А деген кезде бұл денсаулық. Кәдімгі мына энергияны ішіңізден шығарып, кәдімгі демалу энергиясымен, денсаулықтың энергиясымен демалу. Иә, денсаулықты денеңе құю, обмен энергиямен дейді ғой, өзің шығару арқылы қабылдау. А деген, одан кейін О деген қолыңызды былай істейсіз, домалақ қып. О деген топырақ, жердің энергиясы. Жерді өзіңізге дөңгеленген дүние дейді ғой, мына дөңгеленген дүниені өзіңізге алып келесіз. Өзіңіздің энергияңызды толықтырасыз. Бұл тіршілік. Екі аяқта нық тұру. Жаңа бірінші А деген аппақ энергия болса денсаулықтың. О деген бұл сары, жердің энергиясы, земля, топырақтың энергиясы, сары энергия. Сары энергияны осы О деп тұрған кезде төбеңізден мына жерден кіреді де, сап сары энергия денеңіздің бәрін толықтырады. Жерден тіршілікті аласыз. Бұл энергияны жасау арқылы күйеуге қызмет, өзіңізге қызмет, тіршілік, бизнес жасаудың энергиясы. Қазір кішкене түсініксіз болуы мүмкін, аяғына дейін түсіндіріп алайын. Түсінбей жатқан қыздар, жігіттер, одан кейін YouTube-тан қайта-қайта тыңдап жасауларыңызды сұраймын. Өте маңызды. Бұл жаттығудың осы уақытқа дейін мен сіздерге жатырды тазалау, жаңағы энергияны шығару, негативтан тазаладық, иә, өртедік. Енді бүгін толығу, энергияны толықтыру, өсу, өркендеу, қызметке тұру, баю, бизнес жасау, ақша табу деген секілді. Жаныма ештеңке қоспашы өтініш, дарылдатпашы біздің сабағымыз.
Түф. Дарылдақ энергия басталды. Мен ана кішкене теңіз жаққа қарай кетіп қалайын. Бұл жерде бір жұмыс басталып кетті. Қазір дарылдататын сияқты. Енді О деген ол жердің энергиясы. Келесі У әрпі арқылы ақша. Ақша бұл деген судан алынатын нәрсе. Ақшаны су дейміз ғой. Көкпенбек энергиясы. У деп әсіресе мен секілді мынандай теңізге қарап, прям теңіздің энергиясын, судың энергиясын, тіпті кішкентай арық болса да. Бір жігіт мұны мазамды алып жатыр. Судың энергиясын өздеріңізге алсаңыздар болады. А деген денсаулық жазып қойыңыздар, сонда өзіңізге жазып алсаңыздар, қасыңызда жақсы шпаргалка болып тұрады. А деген денсаулық, О деген жер анадан энергия, бұл деген мықтылық, тіршілік деп жазып қойыңыздар. У деген ақшаның энергиясы. Ақшаның байлықтың энергиясы ол судан. Енді бұдан кейін сіздер кез келген суды көрген кезде уылдайтын боласыздар. У деп жаңағы өзіңіздің энергияңызды тартуға. Одан кейін экскаватор. Деген бұл қып-қызыл махаббаттың энергиясы. Деп мысалы күйеуіңізбен қандай да бір махаббат, қандай да бір нәрселерді жасағыңыз келсе, деген энергия. Оны қалай көтеру керек екенін қазір айтамын. Ең соңында ине деген, инеге келеді. Бұл өсімдіктің, бұл деген өсу процесі, ағаштың энергиясы. Ал енді мынаны қай жаққа қоям деген сұрақ. Әпәдем келе жатыр. Мына жерде деген комментарийді қосып қояйын. Сіздерге жақсы естіліп тұр ма? Жазып жіберсеңіздер. Плюстарыңызды қойып жіберсеңіздер. Опа, мынау деген қызық болды. Жақсы естіліп тұрса, себебі қазіргі өте маңызды ақпараттар айтып жатыр. Мен қозғалған сайын қатып жатқан жоқ па, соны бір айта салсаңыздар. Мына жерде адам деген көбейіп кетті. Масқара, мына жер қызық болды. Бәрі естіліп тұр ғой, қатып жатқан жоқ қой. Болды, осылай тұрайын, айтайын. Ал енді бәрі естіліп тұрса, плюсыңыздар, комментарийді өшірейін. Кездетіп жаттығымыз жасайық. Бүгінгі жаттығу, қазіргі жаттығуды мықтап тұрып түсініп алуларыңыз керек. Өте маңызды. Ал енді кеттік. Ең бірінші тұр, қозғалма. Ең бірінші сілкінеміз. Ойдағы бүкіл жаман ақпаратты, кешегі уайымды, кешегі қиындықты бәрін вдох, выдох. Тағы да терең вдох, выдох. Тағы да терең вдох, выдох. Тағы да терең вдох, выдох. Ал енді көзіңіздің алдына бүкіл мына жер анадағы таза ауаны елестетіңіз. Денсаулық мына демнен келеді. Қазіргі тем более біздің мына вирустың ауруы ауадан, өкпеге ауа жетпегеннен адам өмірден өтіп кетіп жатыр. Сондықтан өте маңызды денсаулыққа қазіргі нені жасау. Тыныс алыңыз, терең қолыңызды жайыңызда деп өкпеге толық. Сосын қаншалықты жаңағы айтып жеткізе аласыз, сол маңызды. Көбірек айтып тұрсаңыз, көбірек зарядталасыз. Сол денсаулықтың, ауаның энергиясымен. Келесе шығару, біз көбінесе жұтқанды жақсы көреміз ғой, алғанды жақсы көреміз, иә? Біз көбінесе ақшаны алғанды жақсы көреміз, махаббатты да біреу бізге берсе екен, берсе екен деп тұрамыз. Енді шығару арқылы толығу. Мына деп ауаны берген кезде, керісінше іштегі бүкіл қатып қалған блоктар, бүкіл қатып қалған нәрселер шығатын болады. И соны қабылдау, мына обмен сізде жүретін болады. Шығарған кезде, бір нәрсені берген кезде, байқасаңыздар, біреуге ақшаны берген кезде, біреуге бөліскен кезде толатын болады. Сондықтан тағы да ауаны көбірек жұтып алып, көбірек қазір осы ақпаратты біткеннен кейін мен YouTube-қа сақтаған кезде де толық қайта-қайта жасасаңыз керек болады. Бұл ауа, бұл денсаулық, бұл аппақ энергия. Толық мына қуат көзіңізден аппақ энергия кіріп, зарядталып тұрғанын елестетіңіз. Одан кейін екінші О әрпі. Бұл жер планета.
жер ананы елестетіңіз, бұл тіршілік, кәдімгідей өмір сүру, бизнес жасау, қызмет істеу, ақша табу. Бәріне адамға тіршілік керек, адам қозғалыс керек. Егер жалқаулық басып жатса, тұра алмасаңыз, орныңыздан тұра алмасаңыз, бизнесті қалай жасауды білмесеңіз, ана жұмысқа кірдім, мына жұмысқа кірдім, кәдімгі мынау, кәдімгі жұмыстың энергетикасын, бизнестің энергетикасын толықтыратын нәрсе. Вдох. Міне, сап-сары енергия бұл топырақтың, жердің энергиясы. Одан кейін ақша. Мәссаған. Мына жақта тағы бір дырылдаған басталды. Ужас. Енді у. Кәдімгі суға қарайсыз. Айналаңызда қандай су болса да. Міне. Судың энергиясына қарайсыз да. Вдох. Қолыңызды алдыға. Мына жерге прям судың энергиясын, ақшаның энергиясын сезініңіз. Қолыңызда, алақаныңызда сол су дейміз ғой, біз ақша су ағып кетіп жатыр деп. Ақшаның энергиясын қолыңызға, қолыңызға жоғарыдан бір краннан ұрып тұрып су ағады ғой, сол секілді ақшаның энергиясында. Ақша төбеден бітіп ағып қолыңызға сол энергия келіп жатқандай. Ақшаның энергиясы жылдамдықтың энергиясы, ол тез келеді. Сондықтан ағылып қолыңызға ақшалар түсіп жатқан, ешқашан кетіп жатқан ақшаны ойламау керек. Ешқашан расходты ойламау керек. Керісінше, приход көбірек болуын ойлау керек. Қанша құртып жатсақ, біз көбінесе расходты ойлаймыз. Балама жаңағы телефон алып бердім, құртып қойдым ақшаны, ананы құртып қойдым, мынаны құртып қойдым. Әрдайым біз не істейміз? Ақшаны ойлап жатамыз. Кеткен ақшаны. Керісінше, приходты ойлау керек. Қай кезде маған ақша көбірек келеді? Расходымнан приходым көп болса екен, кеткен ақшадан келген ақша көп болса екен. Ол келе берсе, сен кете беретін, мысалы, қарасаңдар, Стив Джобстың или там миллионерлердің қаншама сіздің бір айлық ақшаңызды ол бір минутта құрта салатын миллионерлер бар. Сондықтан келген ақшаны ойлау керек. Ал енді у деген көк пен бек судың энергиясы. Бұны кез келген суды көрген кезде, қолыңызды жуған кезде, алақаныңызды суға кірген кезде, душқа кірген кезде демаламыз. Қаншалықты көп айта аласыз? Мысалы, өзіңіз, мен мына жерде жан-жағымда адамдар көп болып тұр да, оның үстіне тікелей эфирден де ұяламын. Тура осы жерін видеоға түсіріп алып, біреулер бір жерге салып қоюы мүмкін да. Сондықтан, чем больше вытаскиваем. Вдох. Мына миллионерлерге бұны кәдімгідей мен өзім эксперимент жасадым. Ақшасы бар адамдарға, ақшасы жоқ адамдарға. Керемет бизнес жасайтын адамдар мына уды көп айтады. Денсаулық, әсіресе балаларға, денсаулығы мықты балаларға, 9 жастың, 10 жастың балаларына а деп айт десең, а деп айғайлайды. Ал денсаулығы жоқ, ауырып тұрған, қандай да бір энергиясы қиналып тұрған, әсіресе хронический аурулар бар адамға прям толық бітіп тұрда а деп айт десең, а деп бітіп қалады. Сондықтан адамда не көп, соны көбірек шығады адамнан. Ақшаң көп болса, деп тоқтамай айтады кесін. Ақшаң аз болса, арада бітіп қалады. Энергия бітіп қалады. Бұның бәрі, қазіргі заманның бәрі энергия. Сондықтан деп чем больше айтасыздар, и қол алдыда тұру керек. Суға қарай. Міне, мен теңізге қарап тұрмын. Теңізден прям ақшаның энергиясын, судың энергиясын, су деген кәдімгідей тоқтамайтын энергия, сол секілді ақша да тоқтамайтын, бітпейтін энергия. Қабыл алыңыз, иә? Одан кейін келесі махаббат. Махаббаттың энергиясы от. Бұл оттың энергиясы. Әсіресе біз біреуді жақсы көрген кезде, сүйген кезде лап-лап етіп там жанып кетеміз ғой. Істемейтін нәрсеміз жоқ, энергиямыз жанып тұрады. Сондықтан дәл қазір қып-қызыл энергияны елестетіңіз. Төбеңізден, жоғарғы қуат көзіңізден қып-қызыл болып тұрып, махаббаттың энергиясы құйылып жатыр, құйылып жатыр. Ол кімге де болсын, балаға болсын, күйеуге болсын, басқа адамға, айналаңызға сол махаббаттың энергиясымен толығыңыз. Ол үшін тағы да жүрекке алдымызға экскаватор. Прям махаббатты беріңіз қолыңызбен. Қаншалықты махаббатыңыз бар, соншалықты ені сіз айта аласыз. Құттық тілімге қатысқан, Түркияда менімен бірге болған қыздар күнделікті осыны жасап, нақты көп түсіндірген болатынмын. Ал қазір енді мен түсіндіре алмасам, кешірім сұраймын, бірақ бұл өте керемет, менің қанша жылдан бері жасап жүрген жаттығуым, авторлық жаттығуым, енді адамды өсіретін нәрсе. Одан кейін и арпа. Бұл ағаштың, өсімдіктің энергиясы, жап-жасыл энергия. Бұл адамды, бұл жаңағындай бәрі қосылған тіршілікте,
энергия, денсаулықта. Адам, мына өсімдік секілді өсу процесі. Ол басқа денсаулықтан да өсу, махаббаттан да өсу, тіршіліктен де өсу. Кәдімгідей, әрдайым адам өсу процесінде өсімдік сияқты болып тұру керек екен. Өсу, әрдайым өсу. Сондықтан и қолымызды жаямыз. Жоғары қарай, прям аяғыңыздың ұшымен, мен қараңыз, мен аяқтың ұшымен тұрмын. И өсе беріңіз. Күнделікті өзіңізді өзіңіз желкеңізден тартып, и тоқтамай өсіңіз. Ал енді осы 5 энергияны бірге менімен бірге басынан бастап қайталаймыз және оны прям шын ниетпен ішіңіздегі энергияны сыртқа шығару арқылы қабылдауды үйреніңіз. Ал кеттік. Бірінші ауа, аппақ энергия, денсаулықтың энергиясы. Нағыз қазір керек. Үйде ауырып жатқан адамдар болса, шығып осыны жасатсаңыздар, тамаша. Вдох. Әлі де айта беретін едім. Жан жақтағы адамдар бәрі маған қарап тұр. Одан кейін. Тағы да ұзағырақ. Чем больше вдох прям шығады, сол керемет. Іштен прям шығарып тастау керек бүкіл энергияны. Толып тұрған энергия шыққан кезде оның орны миллион есе артық болып толады. Одан кейін ақша, байлық. Ақшаны жасаған кезде Каспи банктағы приложениеңізге түсіп жатқан ақшалар, күйеуіңіздің банкоматына түсіп жатқан ақшалар, өзіңіздің картаңызға түсіп жатқан ақшалар, саудадан келіп жатқан ақшалар елестету керек. Қолыңызға прям энергия құйылып жатыр, ақшаның энергиясы, иә, прям қабылдаңыз. Одан кейін А-ны жасадық, оны жасадық, махаббаттың энергиясы. Прям күйеуіңізбен, жан-жарыңызбен, егер де күйеуіңіз жоқ болса, өзіңіз жалғыз болсаңыз, жүрегіңізге махаббатты толтырыңыз. Беріңіз махаббатты айналға. Сол кезде сізге кездесетін болады арманыңыздағы азамат. Сол кезде үйленетін боласыз, сол кезде күйеуге шығатын боласыз. Ал енді шын жүрегіңізбен қып-қызыл энергия мына жақтан жоғарыдан кіреді, толтырып энергиясызды толтырып жатыр. Мен сіздерге махаббатымды беріп жатырмын. Сіздер де айналаңызға, семьяңызға жетпей жатса, әрдайым осыны қайталаңыз. Одан кейін и тіршіліктің, өсудің процесі, аяғыңыздың ұшымен. И тоқтамай ұзартып айта беріңіздер. Мен мына запись жазылып жатқандықтан азырақ айтып жатырмын. Ал енді жазып алыңыздар. О, ауа, денсаулық. Ой, той, бірінші, қолыңыз алды, қолыңыз былай, ауа, денсаулық, о, жерана, тіршілік, топырақ, қызмет, бизнес, кәсіп, нәсіп, е? Одан кейін, байлық, қолыңызға түсетін ақша, сіз кәсіп істемесеңіз де, сіздің күйеуіңіз арқылы, кеңістік арқылы білмеймін, Алланың сізге беретін нәсібі. Одан кейін, махаббат. Оны алдыға созасыз. Махаббат. Әрпі. Одан кейін тіршілік, өсу процесі. Өсіңіздер, өніңіздер. Ал енді бір рет, соңғы рет тесте жасай салайық. Күлкілі болса да, ауырып, жылап, жамандап елді, өсектеп, қиналып отырғаннан көрі, осытып, өзіңнің энергияңды толтырып, өсу процесінде жүрген өте керемет деп ойлаймын. Ешқандай жерге қиып алып, түсіріп, жазып, күлкілі мазақ етуге запрещаю. Рұқсат етілмейді, мен ренжітесіздер. Алты баланың анасын ренжітуге болмайды. Сондықтан бұл нәрсе шынымен адамды қанша жылдан бері жасап келе жатырмын, энергиямды толықтыруға, әдемі, сымбатты, ақылды, махаббатқа толықтыруыма осы жаттығулар маған көп энергия береді. Сондықтан бірге болыңыздар, өсіңіздер, менімен бірге әрдайым осыларды жаттыңыздар. Енді мен бүгінгі тақырып сіздерге беретін үй тапсырма бұл магнетизм. Магнитті адамның магнетизм дейді ғой. Мысалы, темірді магнитке тартсаң тартылады ғой. Сол секілді өзіңізді магнит секілді елестетіңіз. Бүгіннен бастап сіз құралай магнитсіз.
сіздің жан-жағыңыздағы нәрсенің бәрі сізге тартылады. Әрбір адамға. Әрбір адамға тартылатын болады. Әрбір адамға ол өте қатты. Мен енді ана жаққа барып айтайын, ана жақта адамдар толып, маған уже сықырып, күліп. Енді қазақпыз ғой, қазақтың, мысалы, осыны мен Турцияда, шетелде, осы нәрсенің бәрін жасаймын, бір адам қарамайды ғой. Әр кім өзімен, өзі, өзінің жұмысымен, өзінің тіршілігімен бақытты. Ал бізде енді өзімізге осы біреудің жасап жатқаны күлкінішті, өзіміздің түрімізге қарамаймыз, өзіміз не істеп жүргеніміз, шамамыз жетпейді, бірақ біреуге күлудің мастер спортамыз ғой, мастер, бізге олимпийский чемпион беру керек, біреуге күлу, біреуді сынау, біреуді мінеу деген секілді нәрседен біз енді номер один аламыз. Мына жақта да дырылдап жатыр екен, бірақ сонда да ақырын ана жерге отырып сіздерге өзімнің қазіргі магнетизм туралы әңгімемді айта кетейін. Мына жақта жұмысшылар өте көп, и сол жұмысшылар мені мазақтап жүр. Біріне бірі айтып, күліп, ой, қазағым-ай. Өздерің жасап жатқандарың қара. Өздері маған күліп жатыр. Жандарым, әшейін өсе беріңдер деп тілектілеп. Ал енді қазір ана жерге барып сіздерге магнетизм туралы айтайын. Әрбір адамның денесінде өзіңді магниттеп елестету керек. Сен үлкен магнитсің. Мысалы, сен на 55 килограмм магнитсің. И кез келген нәрсе саған жабысып қалады. Сен, мысалы, өсек айттың ба, ол болып саған жабысып қалды. Сен өтірік айттың ба, ол саған жабысып қалды. Сен оны алу үшін, мысалы, үлкен магнитқа, үлкен темірді жапсырыңыздаршы. Ол кішкентайларға тез-тез алуға болады. Бірақ анандай үлкен магнитті алу өте қиын. Сол үшін бүгіннен бастап тапсырма өзіңді үлкен магнит қылып елестет. Және кез келген нәрсе саған жаба береді. Не үшін байлар бай жерде жүргісі келеді? Не үшін мен сіздерге, мысалы, сізде қаланың шетіндегі бір районның сізге трехкомнатный квартираға ақша жетіп тұр. Бірақ мен всегда айтам, қаланың ортасынан однокомнатный ал, чем қаланың шетінен трехкомнатный алғанша. Себебі ол жерде басқа. Энергия басқа, саған жабысатын нәрселер басқа. Сен өзіңнің магнит арқылы өзің басқа нәрселерді өзіңе жабыстырасың. Шетелдерде жүрген кезде қанша семинарларға бардым, жаңағы мықтылардың кітаптарын оқыдым, бәрі айтады. Көзіңе жақсы нәрсені көрсет, құлағыңа жақсы нәрсені естірт дейді. Міне осы именно магнетизмға осы өте маңызды нәрсе. Біз жаңағы мына жерге отыра берейін. Сіздердің мазаларыңызды алдым, айберді. Кешірім сұраймын енді. Не виновата я. Мына кез келген нәрсе бізге прям жабысып қалады бетіп. Сондықтан көзіңе жақсы нәрсені көрсету керек. Балаларға да көздеріне жақсы нәрсені көрсету керек. Құлақтарына жақсы нәрсені айту керек. Бір нәрсені сенің балаң да қазір 20 килограмм болса, 20 килограмм магнит. Оған не көрсетесің, сол оның өміріне жабысып қалады. Кітап көрсетсең, кітап жабысады. Басқа нәрсе көрсетсең, басқа нәрсе жабысады. Адам үлкен магнит. Осыны миларыңызға қатты құйып алыңыздар. Мусордың жанында жүрсең, мусор жабысады. Басқа гүлдің жанында жүрсең, гүл жабысады. Бүгіннен бастап өзіңіздің айналаңыздағы нәрселерді қатты өзіңізге жаңандай жүрегіңізге алыңыз қатты. Мына нәрсе маған жабысып жатыр-ау. Мына нәрсені мен өзіммен бірге алып кетіп жатырмын-ау. Мына нәрсе маған керек па вообще? Сосын былай, негатив заттар тез жабысады. Мысалы, кішкентай балаға 5 күн тақпағы үйретсең, әрең жаттайды. Иә, өлеңді. 3 жастағы, 2 жастағы бала. Ал бір күн қасында жүріп, жаман бұғау сөз айтшы, бітті. Сол күні сол адамның бүкіл жаман негативін жаттап алады. Сол секілді бүкіл негатив саған тез жабысады. Сен мысалы, енеңмен ұрыстың ба, сол жерде негативтің энергиясы тұрады. Күйеуіңмен ұрыстың ба, ол жерде негативтің энергиясы тұрады. Сол нәрсе саған жабысты болды. Оны тазалау, одан шығу өте қиын. Сондықтан бүгіннен бастап өзіңнің ойыңды, өзіңнің өміріңді дұрыс жаққа, дұрыс магнитіңді, дұрыс нәрсе тартуға тырыс. Ештеңке көзің көрмесе де, есігіңнің алдында бәрі жаман, бәрі кір, мен таңғалғаным кеше бір қыз жазыпты. Айналамда бір ағаш жоқ деп. Таңертең жаттығу жасайын десем, бір ағаш жоқ дейді да. Сосын айтады, бізде мына акимат, благоустройство дейді ғой, акимат нелер екпеген, жаңа хатты оқысаң, ашу, ыза да,
ненависть, біреулерге деген жауапкершілік тарта салу, міндет. Мен мына үйде тұрам дейді, есігімнің алдына акимат бірақ ашып кеген дейді. Сен не істеп жатсың деймін. Сол үйде, мысалы, 100 адам тұрады. Бәрің не істеп жатсыңдар вообще? Бірақ ашып кеген. Ағаш егу туралы мен ана жолы айтқан болатынмын. Ағаш егу еркектің процесі. Еркегің тұрсын десең, даже ол дивандай ұйықтап жатса да, танчик ойнап. Бүгін шығып, оны жаным, мына, давай мына жерге бір ағашты егейік десең, твой муж будет стоять. Бұл деген кәдімгідей үлкен-үлкен философия. Біздің бәйтеректі, біздің елбасы неге тұрғызып қойған? Чтоб у него стояло. Ағаш егіңдер, басқа бәйтерек еге алмасаңдар да, бәйтерек қылып жаңағындай керемет монумент жасай алмасаң да, күйеуің бір тал егуге шамасы жетпесе, ол қаяқтан бизнес жасайды, ол қаяқтан қызмет істейді. Нет у него ничего, у него не стоит ничего. Кәдімгі мына еркектерде айтады ғой, стоит, не стоит, у меня на нее не стоит деп. У него на деньги не будет стоять. Ол вообще тұрмайды оныққа ештеңкеге. Сондықтан бірінші еркекті тұрғызу үшін, сөздің өзі қазақтың арандар, тұрғызу үшін барып ағаш еккізіңіздер. Қора жай салмаса да, бәйтерек салмаса да, бес этажды үй салмаса да, хотя бір ағашты тұрғызу керек, чтоб у него стояло. Конечно, ағаш тұрғызбағаннан кейін, өмір бақы ештеңке тұрғызбағаннан кейін, 40-тан кейін у него импотенция басталады. Потому что у него не стоит. Соны білген еркектер әрдайым тұратын нәрсе жасайды. Бірденкені барады да тұрғызады. Бірденкені күшімен тұрғызған еркекте у него всегда будет 80-ге дейін тұратын болады. Баяғыда қазақтарда болған ғой, 60-пай, 70-пай, 80-байлар. Не үшін болған? Потому что олар тұрғызған нәрсені. Бір нәрсені күйеуің барсында тұрғызсын. Бұны енді мен уже екінші рет қайталап жатырмын. Ұятта болса, ұлы сөзде ұят жоқ дейді. Өте маңызды ақпараттар. Өзімнің өмірімнен мен бұны мазақ ету үшін, күлкілі ету үшін айтып атқан жоқпын. Өте маңызды нәрсе. Түсінген адамға менің ақпараттарым өте маңызды. Сіздер бір ойламаңыздар, мен еркеннен немесе лағып, бір ақша үшін шығып айтып жатқан жоқ. Жаным күйіп отыр. Кешегі мына біздің мына шығыстың жолын, Алматы мен Алакөлдің жолын көріп, мы дала, қу даланың жатқанын көріп, не машинамен жете алмадық, не самолетқа билет жоқ. Пойызымыздың түрі анау, әйтеуір жеттік, әйтеуір ух ах деп сандалып бір күн. Бірақ осыған жете алмаған жатқанда адамдар бар, сондықтан шүкір деймін. Бірақ бізге өсу керек. Өсу үшін мен енді сонау ел жердің бәрін көріп келдім ғой. Американы да көріп келдім, оңтүстігінде көріп келдім. Жаңағындай қаншама жерлерді көрдім. Европа енді вообще, Европа туралы молчу. Сондықтан біз өте артта қалып жатырмыз. Нам надо прям ояныңдар қазақтар деп айтатын сөз қазір келді. Оны ағаш егудің өзін әкімнен көріп отырған қазақтарға енді басқа не айтамыз енді? Құдай кешірсін. Сондықтан тұрып ағаш егіңіздер. Күйеулеріңізге ең болмаса ағаш егіңіздер. Енді мына магнетизм туралы. Бұл магнетизм мына әлеуметтік желіден де жоғады сізге. Әлеуметтік желіге кіріп алып, негативқа біреуді өсектеп, ана жақтан ау не істеп жатыр екен, мына жақта мынау күйеуімен ажырасып кетіпті, мынау бір күйеуге тиіп алыпты, ана жақта біреу бірдеңке ауырып жатыр екен, ол өліп қалыпты, ол бірдеңке любой нәрсе прям қандай айтсам керемет бір физикалық күшпен сізге жабысатын магнетизм, магнит. Кез келген нәрсені, ақпаратты, информацияны денеңізге темір қылып жағып аласыз, как присоска, как прям магнитті өзіңіз алыңыз да келіп көріңізші қалай жабысады екен. Үлкен бір ең үлкен магнитті. Соған инені жапсырыңыз да магнитқа. Сол инені тартыңызшы, ала алмайсыз. Мынандай алақандай магнит алыңыз да инені жапсырыңыз. Тура сол секілді. Инедей ақпарат сізге жабысты ма, оны шығару өте қиын. Сен шық-шық деп 50 күн жасауың керек. Оның бәрін жатырдан тазалауың керек. Оның бәрін жаңағындай энергиялар жасау керек. Сондықтан өзіңізге инедей болса да жамандықты, ақпаратты кіргізбеңіз. Бір жақта біреу коронавирус болып қапты, өліп қапты, өкпесі 50% күйіп кетіпті. Саған сол қазір данный момент қатты керек па? Ол сенің туысың болмаса, ол сенің просто айдаладағы. Қазір сол ақпарат саған қатты керек болып тұрса, статистика. Мысалы, не істейсің статистиканы? Сен не, осы бір статистиканың бір маманысың ба? Немесе медицина, анау ан жақта мынанша өліпті, мынау мын жақта мынанша өліпті. Ол саған қатты маңызды нәрсе ма? Маңызды болса, жазып сол статистиканы жүргізіп, кәдімгідей барып, сол жердің маманы болып, Қазақстанға пайдаңды тигіз. Ал егер үйде отырған қарапайым адамсың, өзің қырт етіп бір нәрсе бітірмегенсің, диванда жатып ап, өкіметті жамандап жатсың, есігіңнің алдына бір тал еккен жоқсың. Зачем саған статистика? Немене біреудің өлген қатқанын тексеріп, санап отыратын агентствасың ба? Жұмысыңды істе, тіршілігіңді істе. Мына қара, қора болып жатыр, бар жол сал. Есігіңнің алдына бір кішкентай топырақ болса да сал. Қара жолды тазалағанның сауабы мықты болады дейді. Не сауап алып жатсың? Елді тіліңмен, тілің сала құлаш болып, елді өсектегеннен басқа. Біреудің әйелін, біреудің күйеуін,
саған сол керек па? Ол сенің энергияң түсіріп жатыр. Ол сенің ақшаң аяқ жағына келесінде, ойбай мен аурумын, ойбай мені өкмет бермей қойды, ойбай менің күйеуім сүймей қойды. Конечно, сүймейді. Тоңқайып күні бойы тоңқайып ел өсектеп жатасың. Сендегі магнит, негативтің магниті. Еркек пен әйелдің энергиясы бір-біріне қай кезде тартылады? Нұр шашып тұрған кезде, жақсылық шығарып тұрған кезде. Ал егер сол нәрсе сенде жаман болып тұрса, сен ешқашан жаныңа жақсы адамдарды тартпайсың. Сен негативті толтырып алған кезде магнит болып, одан кейін саған жақсы нәрсе жуымайды, тіршілік саған жуымайды, жақсы энергия саған келмейді, жақсы адамдар келмейді. Сол үшін бүгін мен мына босатыңыздар, жатырды тазалаңыздар, миды тазалаңыздар, энергияны тазалаңыздар деп жатқаным осы, жақсы адамдар келу үшін, өміріңе жақсылық келу үшін. Мен енді бір нәрсе айтсам мақтанғандай боламын, бірақ мақтанайыншы деп кеше қызым айтып жатыр еді. Біздің Камиля июнь айынан бастап шетелге кетемін деді. Папасы да, мен де, апасы да бәріміз қойка айналайын. Ол жақта не болып жатыр? Карантин қалай болады? Тоқта. Жоқ, мама, мен кетуім керек, мен ол жақта өмір сүруім керек, мен ол жақта блогымды түсіруім керек, мен ол жақта сабағымды оқуым керек. Сіздер біздің үйде шынымен адам көп, даже бөлек бөлме жоқ, оқитын возможность жоқ, күні бойы бала бағам, мен өсуім керек, мен магистратураға дайындалуым керек деді. Содан мен ойладым іштей өзім, ана ретінде. Егош, сен қалай кетесің? Бәрі жабық. Даже мына тұрған Өзбекстанның өзі жабық, не то что там Европаға деп ойлаған болатынмын. Бірақ ол бір билет алды, Стамбул, через Стамбул. Стамбул Будапешт деп, Алматы Стамбул Будапешт деп. Сол кезде Стамбул жабылып қалды. Осы июль айында Стамбул жабылып қалды. Турцияға қазақтар мына 3-ші ел деп саналып, закрытый деді. Одан кейін через Швейцарию алды. Ол жабылып қалды, кіргізбей қойды. Через Россию алды, Россия жабылып қалды. Сосын мен ойладым, қызым ау сен деген осы биыл онлайн осы Қазақстандағы өтесің ау деп. Сол кезде 18-ші июль күні, 19-ші июль күні какой-то бір самолет ар жақтан студенттерді, қалқпаған адамдарды Европадан жинап кепті, еще Будапештен. Сол бос кетпеу үшін мына жаққа да билеттер сатылған екен. Сонда мен түсінгенім, егер де сен барам, өсем, өнем, өзгерем десең, бүкіл әлем сен жақ болады. Бүкіл әлем саған жасайтын нәрсені. Тек қана үйде жатқан адамға түкті де Құдай бермейді. Мен сол өзімнің қызыма қарадым да, вот как она хотела, мам, маған бару керек, маған өсу керек, маған оқу керек, мен деген өзіммен өзім заниматься етуім керек. Болды, мен сендерді 5 ай бойы көрдім, тойдым, толдым, сенің балаларыңды бағып, сенің посудаңды жуып шаршадым, маған өсуім керек, мен оқуым керек, мен магистратураға түсе алмай қалам. Менің мына бірдеңке деңгейім төмен түсіп жатыр, менің анауым төмен түсіп жатыр, менің сабағымнан мынауым түсіп жатыр, мен оқуым керек. Міне, адам когда хочет, вся вселенная бәрі сен жақ болады. Адам просто тұрып хотеть ету керек. Хочу жить, хочу любить, хочу творить деген. Хочу родить. Прям Құдайға айтуыңыз керек. Вот сол Камиля сияқты, сіздер соның көзін сол кезде көрсеңіздер. Ал енді бүгін көп сөйлеп кеттім. Таңғы тілегімізді айтайық. Осындай Алакөлде отырып, теңіздің жағасында мен сіздерге әйел бақытын, ана бақытын тілеймін. Жүректеріңізге махаббат тілеймін. Осы мені көріп отырған барша мұсылмандарға, Алла Тағалам ер азаматтарға абырой берсін, атақ берсін, еңбекқорлық берсін. Аллам бойымыздағы жалқаулықты алып тастап, бүкіл қазақтың оянатын кезі келсін. Аллам бізді оятсын, жақсы нәрсе берсін. Жанымызға жақсы адамдар жинасын. Елімізді басқаратын мықты лидер, елім деп туған азамат келсін. Халқым деп туған мықты бір лидер керек бізге. Өсіретін, бізді жолға салатын, бізге көмек беретін, бізді оятатын, бізге жақсы ақыл айтатын, бізді жақсы жерлерге, жақсы жүйелер жасайтын. Елімізден жемқорлық кетсін, ұрлық қарлық кетсін. Осы уақытқа дейін тонаған, бізді жеген ұры қарлар басқа параллельный өмірге, басқа жаққа көшіп кетсін тіпті деп тілейік. Алла Тағала бізге, осы елімізге амандық, жұртымызға тыныштық берсін. Ауырып жатқан адамдарға Аллам шипасын берсін. Алла көлге келіңіздер, мықты екен, емделіңіздер. Бұл жер ашық, себебі Менделеевтің бүкіл таблицасы осы Алла көлде бар дейді. Тіпті космонавттар келіп осы жерге ғарышқа шығып келгеннен кейін осы жерде болады екен. Жарнамалауға, отанымызды жарнамалауға уақыт келді деп ойлаймын. Сондықтан келіңіздер, өсіңіздер, өніңіздер. Бақытты болыңыздар, Алла Тағалам сіздерге үй сұрасаңыздар үй берсін, ұл сұрасаңыздар ұл берсін, қыз сұрасаңыздар қыз берсін. Ақша сұрасаңыздар ақша берсін, қарыздарыңыздан құтқарып ешбір адамның алдына Алла қаратпасын. Адамға емес, Алладан сұрайық, Аллаға ғана тәуелді болайық. Алла Тағала өте шебер, бәрін береді. Өлмеңіздер, өсіңіздер. Өлем деген сөзді өлімге вообще қызықпаңыздар. Өлу деген ақпаратты вообще оқымаңыздар. Өлген адамға тек қана дұға істеп, Аллам жанын жаннаттан қылсын деп тілеп, ары қарай тіршілік етуге, өмір сүруге, саудаңызды жасауға,
балаңызды бағуға құлпыныңыздар, құлшынысыңыздар. Осы өмір сабағында осы нәрсені көп айтқан болатынмын. Үміт, сенім, махаббат осы 3-4-5-ні тамыздың қойдым. Қатысыңыздар. Ол жерде де көп деген ақпараттар айтам. Жүйелі түрде психологиялық адамды мына өсіретін ақпараттарды айтатын болам. Содан кейін күйеуді өсіретін бір керемет техниканы айтам. Ол деген бүкіл жаңағы әйелдің қандай күйеуің алқаш болсын, бомж болсын, алтайдың ішінде күйеуіңді көтеріп тастайтын техника. Сондықтан үміт, сенім, махаббат, сіздің жүрегіңізге үміт, өміріңізге, көңіліңізге сенім, өміріңізге махаббат құялады. Шын, ешқандай айқайлаған жарнамасыз емес, маған қатысқан қыздар біледі, что бәрі супер болатын. Бүгінгі оны жақсылап тұрып, қазір қайтадан менен кейін жасаңыздар, жүгіріңіздер, ояныңыздар, мен жүзіп келдім таңертеңнен, энергия керемет, тамаша. Бәріңіз жақсы көремін, сау болыңыздар.